Шымкентте жаяу жүргіншілерді көл қағып кетті. Қайғылы жағдай таңғы сағат 9-да шамасында Бауыржан Момышұлы даңғылының бойында тіркелді. Оңтүстік цирк ғимаратына жақын жерде Audi S4 автокөлігінің иесі жаяу жүргіншілер жолағынан өтіп бара жатқан ер кісі мен оның қасындағы 7-8 жасар оқушы қызды қағып кеткен. Audi көлігінің жүргізушісі оқиға орнынан бірден қашып кеткен жоқ, көлігінен түсіп жәбірленушілердің жағдайын білмек болды. Абырой болғанда оқушы қыз қатты қорқып қалғаны болмаса ауыр жарақат алмаған дейді сол маңдағы куәгерлер. Ал 33 жастағы ер кісі өкінішке орай ауыр жарақат алды. Оны оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Мамандар оның жағдайын ауыр деп бағалап отыр. Жарақат алған жігіттің туыстарының айтуынша ол өзінің баласын балабақшаға апарып қайтып келе жатқан екен. Сөйтіп жолдың шетінде тұрған оқушы қызды көріп көшенің арғы бетіне өтуіне көмек бермек болып жаяу жүргіншілер жолағынан екеуі бірге өтіп бара жатқан сәті екен. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Шымкенттің полицейлері көлік ұрлау қылмысын ізін суытпай ашты. Таңғы сағат 7-лер шамасында полицияға Шымкенттегі Гагарин көшесінің тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша түнде көпқабатты үйдің жанына қойған Мазда көлігі тұрған екен. Таңертең жетте тұрып қараса көлігі жоқ. Жедел іс-шараларын жүргізу барысында осы Шымкент қаласы Громов көше қиылысында 626 Мазда мемлекеттік нөмірі 265XXFN автокөлігі осы жерде табылып тұр. Полиция қызметкерлері осы арыз бойынша дереу қолға түсіру алдын алу операциясын жариялайды. Соның нәтижесінде таңғы сағат 8:30 шамасында Громов көшесінің бойынан іздеуде жүрген автокөлік табылды. Оқиға орнына көліктің иесі шақырылып, өзінің темір тұлпарын таныған. Көліктің жанында бөтен ешкім жоқ. Криминалист мамандар автокөліктен саусақ іздерін алып, қазір Мазданы заңсыз айдап кеткен азаматты іздестіру үстінде. Таяуда таңғы сағат 7:42 шамасында өрт сөндірушілердің кезекшісіне Шымкенттегі Пахтакор 1 шағын ауданы Жібек жолы көшесінің тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша осындағы шайханадан өрт болып жатыр. Оқиға орнына Шымкент қаласындағы гарнизоннан 7 арнайы өрт сөндіру техникасы мен жеке құрамнан 48 адам аттанады. Сондай-ақ өрт болып жатқан жерге апаттар медициналық орталығы мен өрт сынақ зертханасының қызметкерлері де аттанды. Анық болғаны, жалпы көлемі 624 шаршы метр шайхананың 280 шаршы метр шатыры жартылай жанып жатыр. Құтқарушылар жедел қимылдап өрттің бетін таңғы сағат 8:15-те толық қайтарып, арада 10 минут өткенде өртті толық сөндірді. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ.